шаназа намазына дәрет ғысылсыз қатысуға болама? Намазға қатысты күндер, жаназа намазына да қатысы бар. Кейбір азаматтар, кейбір ағымдағылар, немесе кейбір көзі қастағылар айтады. Бұл жерде рукух жоқ, басқа жоқ, сәжде жоқ, жаназа намазында басқа намаздардағы да үркіндер жоқ. Сол себепті жаназа намазына дәретсіз, ғосылсыз қатыса беруге болады деген бір пәтуа шығарып алған. Ашын мәнісінде бұл намаз болып аталғаннан кейін, оның құлшылықтық мақсаты болғаннан кейін, оған таза жаңағы ішкі жан дүниенің тұрақтылығымен, үйлестігімен кіру қажет. Тіпті егер қажет болған жағдайда мынандай пәтуа бар. Егер алуға уақыт болмайтын болса, жуынуға уақыт өте тарлық жасайтын болса, таянын алып қатысу керек. Егер тіптен оған да мүмкіндік жоқ болатын болса, жаназа намазы парыз кифая. Парыз кифая деген бір мұсылмандардың орындауымен екінші мұсылмандардың мойнынан түсіп қалады, иығынан түсіп қалады. Яғни бір адамдар оқыса, қалған мұсылмандарға күнә жазылмайды. Сол себепті оны сыртынан шеттен күте тұрып да ол әбестік болып саналмайды. А бізде бір сондай үрдіс, жалпы қатысу керек деген сияқты дүние. Ол мысалы кейде суық күндерде болады, кейде далада болады, кейде туысқандар келеді, бәрі әйтеуір қатысып жатады. Енді оны ешкім тиіп жатқан жоқ, бірақ үйренсін деген дүние. Бірақ оның астарында жаңа құлшылық мақсатында болғаннан кейін, дұға мақсатында болғаннан кейін адамның ішкі тазалығы, дәрет алуы ол жаңағы адам негізі рухани тазалығына жатады көбінесе, сол өте маңызды болып саналады. Яғни құлшылықта әр уақытта тазалықпен қатысқан ол адамның өзі үшін де, былайша айтқанда әдет үшін де өте жақсы үрдіс. Ол исламның өзінің бір үкімі, оны бұрмалауға, олай рұқсат етуге деген ешкімнің менің ойымша құқы жоқ, болмайды. Ғұсылды бұзатын үкімдер ол жаңағы жүніптік жағдай, ол жаңағы ер мен әйелдің қатынасы жағдайы, кәмелеттік жасқа толу жағдайы, немесе дінді жаңадан қабылдау жағдайындары сол жаңағы ғұсыл құйынылып жатады. Енді сауап жаңағы мұстахап, жаңағы жұма намазға бару үшін, басқа бір жақсы игі шаралар қатысу үшін деген сияқты айт намазға бару үшін ондай да ғұсылдар құйынады. Ол енді парыз ғұсыл болып саналмайды, ал парыз ғұсылдарға жаңағыдай шарттардан кейін ғана қажет міндет болып саналады.